Биыл республика бойынша кәсіптік техникалық білім беру ұйымдарына әлеуметтік қолдау көрсетіліп, мемлекеттік тапсырыс көлемі көбейген. Шымкенттегі 1052 орын педагогикалық бағытқа, 717 орын өнер және мәдениет саласына, 1143-і болашақ медицина мамандарына және 9252 орын жұмысшы орта буын мамандықтарына қолданбалы бакалаврға бөлініп отыр. 30% ауылдың әлеуметтік экономикалық дамуын айқындайтын осы мамандықтар бойынша ауыл жастары арасынан шыққан жастарға беріледі. Мүмкіндік өздеріңіз көріп отырсыздар. 30% осы ауыл жастарына да көңіл бөлініп отыр. Келіп қалаға кеп оқуына, білім алуына. Және Қазақстан Республикасының азаматтары болмайтын өзге ұлт өкілдері немесе өзіміздің біздің азамат топ танылмайтын азаматтарға 4% квота беріледі. Білім басқармасына қарасты 37 колледжге құжат қабылдау 25 маусымнан басталған. Әр мамандықтың құжат тапсыру уақыты мемлекеттік тапсырыс санына байланысты әртүрлі. Соңғысы 25 тамызға дейін созылады. Конкурс процедуралары колледж Smart Nation ақпараттық жүйесі арқылы автоматтандырылған түрде өтеді. Қабылдау нәтижесін жүйеден және колледждердің интернет ресурстарынан көруге болады. Я бұған дейін айтылатын колледждерге көңіл бөлінбейтіні, олардың материалдық техникалық базасының төмендігі, ол жердегі білім беру сапасының төмендігі, ал бүгінгі таңда білім министрлігінің тарапынан білім сапасына, материалдық техникалық базасына, әсіресе биылғы жылы осы колледждердегі әдеби және оқулықтармен қамтамасыз ету, көркем әдебиеттермен қамтамасыз ету бойынша арнайы бақылау мен басшылық жұмыстары, қадағалау жұмыстары Республика бойынша биыл 120 мыңнан аса оқушы кәсіптік техникалық білімді тегін алуы тиіс. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 25 мыңға көп. Сонымен қатар биыл министрліктің бұйрығы бойынша кәсіпорындармен әріптестік байланыста тығыз болуы тиіс. Лаура Сарман, Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Мирас Ашенов, Нар-Ньюс.